Оның қызығын не понимаю, совсем не понимаю, Айдан. Соны айтам, философиялық тұрғыдан алғанда дым ғылыми инновациясы жоқ. Сонда әр уақыттар шынмен бар ма? Үндемей көрсек бола ма? Бұл мүмкін емес. Ну, не верю я этому, ну, научно, не доказано. Әке, өмірде болған оқиға деп айтты ғой. Олар айта береді. Айта береді. Доченька, ну это же глупости. Вот я не верю тому, что вот вижу, да, это научно не доказано. Я, әрине, әр нәрсенің ғылыми дәлелі болу керек. Әке, енді мүмкін емес деп айтуға болмай. Сіздің оған дәлеліңіз жоқ қой. А, саған дәлел керек? Да, хорошо. Так, да? Айдана, Асхат, я вас приглашаю. Уважаемые коллеги, молодая особа в лице нашей дочери заявила, что не верит нам, ученым. В связи с этим научное исследование объявляю открытым. Мынау өмірде шынымен де болған жағдай ма? Солай түсірген ғой. Тек қорқынышты емес. Сен Серіппен мейрамханасына барып, өзінше болып кетіпсің. Тыныш отыршы. Нең бар мен шаруамда? Кіммен барып дейді? Серік. Не істеймісіңдер мейрамханасына? Тамақ іштік. Серіктің ақшасы жетті ма? Әй, не болды? Сен мен қызыма неге тисе бересің? Ертең күйеуге шыққанда көрермін қалжыңдағаныңды. Айтындар, не тірлік болып жатыр? Бар тыныш. Үйдің айналасы тап-таза. Ешқандай оқыс оқиғалар болған жоқ. Мынау не бәле? Жолдос! Білмеймін, кеше бәрі тексерге сияқты едім. Ол кеше болған, барып тексер. Күлендер, қалай енді мен? Өзің айтқан жоқсың ба? Бәрі тыныш деп, барып тексеріп кел. Тексер, тексер. Дұрыс. Жастармен осылай сөйлесу керек. Айтпесе бұлар түк түсінбейді. Айтпаңыз. Мен сізден жаспын ғой, Алпекеу. Енді сен маған сөз қайтармайтын шығарсың. Шай құй. Шай. Азора, мен сізге келгем. Может, завтра придешь? Енді кешігіп қалдым. Ладно, говори, что тебе надо. Анзорға, маған бір рек құрт беріңші. Қаз мен атым қожа басылайын деп жатыр. Соған үлгірейін. Антон, у тебя такая дурацкая привычка, ты постоянно поздно приходишь. Енді өзіміз қойға, не болсыншы? Я серьезно тебе говорю. Тағы да заряд. Тағы да заряд. Әке, сонда қалай тексерен деп жатырсыз? Сейчас, доченька. В эфир мы пустим большой заряд, потом с помощью электромагнита соберем его обратно. В этот момент вместе с током в пробирке может оказаться привидение. Егерь, привидение шинымен болса, доча. Әке, жарайды, мен сізге сенем, ол мүмкін емес.
Объясните, пожалуйста. Халымовтар, бір жұмысты ешқашан жарты жолда тастап кетпейді, қызым. Апа, қазір кино бітіп қалады. Кино, қызым, қазір басталат. Заряд! Күнде ұстық жүрегіме көз, созылған кірпігімнен күйеш. Пах-пах, так, бір, екі. Жоқ, пах-пах, қандай ғажап ес. Шат-шат-шат қиял. Туф, на, немен жабыс болды ма? Алтыным менің іспі, екі іспі. Кете бардың амалым жоқ. Айрош, сен бөл жүрген? Мен мұндамын. А? А жаңа дәретқаға кеткен кім? Ол қызым ғой кеткен. Мне кажется, свет отключили. Шоны мен ойшып қалды. Маған қараңғыда жарықсыз жүрген ұнайды. Значит, сегодня минутам ходжа отменяется? Жоғай, көрем. 10 минут таңгейін басталады. Аға, мен бара берейін. Үлгенмей жатырмын. Құрт бергеніне рахмет. Антон, а деньги? Разряд! О, гуля тате. Қарай өріздер не? Біз қорқып, әрен жетсек осы пәтерге, ал мұнда зарядты жасам жатыр ғой. Гуля тате, бөгет жасамаңыз бізге. Мұнасы эксперимент. Сендердің отбасыларың ғана бөгет жасайтын осы еге. Да, что случилось? Не бұл қолды? Не понял я. Сендердің кестерлерің бүкіл үйдің жарығы ұшық қалды. Иә! А? Иә! Странно. Почему бізде жан тұр бәрі? А, бізде генератор тұр ғой. Барып тек серіп келейін. Хорошо. Ереке, біз сіздің үйде отыра тұрайық. Ана КСК-ның іші өте қорқынышты болып тұр. Кешіріңіз біз енді. Кешіріңіз, кешіріңіз. Неменеге кешіріңіз? Осылардың кесірінен ғой. Жарық сөніп қалды. Сонда сіздер нені зерттеп жатсыздар? Эксперимент проводим. Вот, привидение вызываем. Қонаққа адамдар шақырушы еді. Енді жетпегені солар ма? Через разряды. Енді жетпеген солар. Жағымсыз жағдай болса да жеткізейін. Генератордың қуаты жарты сағатқа жетеді. Енді болайын деп тұр. Жеттік қой әйтеуір. Так, енді. Ай, мынау не? Жолдош? Қорқып отырсың ба? Жоқ. Қорқпа, қорқпа. Мен қасындамын ғой. Не істейміз? Мен онда тексеріп барып келейін.
Малар, вдруг пробки нагорели. Иреке, болсаңшы. Все, все. Айтпақсана, қалан көршілерің қайда? Өнерпаз бір мен көсіптер жоқ. А оларда кім бар көріп келеді? Енді өзің көріп келмейсің ба? Күлеке, ұңғайсыз ғой, мен үй басқарушысымын ғой. Неше уақыттан кейін боласың? Жарайды. Тезірек болшы. Мыналардың бәрі қорқып жүр. Мен барамын. Мына жақта біреу келе жатыр. Антон аға? Антош? Жолдош. Жолдош? Подвалдан денесін таптым. Жолдош? Не істедің? Сен шақырған бәлеңнің кесірінен не істегенді білесің ба? Әке, көрдіңіз бе? Сен бе өзіңіз? Антон, бар әйелін шақырып кел. Жақсы. Ал сен өнерпаздарды алып кел. Хорошо, понял. Қалғандар тығыңдар. Жаным, тұра қой қатираш. Жаным, сол мен қорқып тұрмын, тезірек тұршы. Катираж. На жақтан кетейікші. Катираж. Жүрсек, қатираш еш уайымсыз ұйықтап жатыр. Оят алмадым мен. Жаным, не болды? Өнерпазов қабарды. Хотел напугать Ануара, а напугались вместе. Ануар қайда? Не знаю, я убежал, он остался. Сол, по-моему, там. По-моему, там привидение. Кім? Кім? А, серп? Салам алейкум. Ассалам алейкум. Барлықтарға сәлем. Жақсы? Мұнда не болып жатыр? Слушай меня внимательно. На телефоне установлен датчик, который способен обнаружить привидение. Әке, әке. Сіз оны қашан ойлап таптыңыз? Плей маркетте ондай дүние көп екен. Связь проверим. Бірінші, бірінші. Серик, Серик. Мен Беркут, мен Беркут. Ответь, ответь. Беркут, Беркут. Мен сізді жақсы естіп тұрмын. Отлично, отлично. Ау, раниста. Я должен повесить тебе на спину. Да, да, да. Бұл жай ғана шанс оқшы емес пе? Енді привидение тексермейтін шығар. Ну, задача стоит
поймать это привидение. Ну, напугать. Самый крайний. А, жақсы. Мен сіз түсіндім аға. Датчикті қосып маған айта беріңіз. Все. Дайынсың ба? Дайынмын. Ал. Кеттік. Кеттік. Қазір генератор ерлан! Без паники! Есіңде болсын, мен қызымды жүрегі таза жігітке ғана берем. Егер ренжітсе... Сен, сен! Мен таптым, мен таптым! Thank you.
Тынышталыңыз, сабыр етіңіз, не болды сізге? Жоламаңыз маған! Мен өлтірмекшісіз ба? Тиіспеңіз маған! Болды, болды, болды. Мен жай ғана қарапайым дәрігермін. Бәрі дұрыс па? Маған гуля тәте керек. Осы үйде тұрады. Жоғарыда. Серик, Серик, ну ты же знаешь, что мы все боимся. Зачем так стучаться? Кым керек? Серик астында, оған көмек керек. Бар, сұрадан жұмыс істейміз. Біз айтқанды сұраған. Ал мен дәрігерге. Дәрігерге сенбеңдер. Бұл алдайды. А может, действительно, Серик, ол көмек керек шығар. Енді кім барады? Гуля тәте осында ма? Баратын адам табылды. Гүлеке! Гүлеке! Мен уақытым келді ма? Енді жас емессің, әрдатыңды ауыз сұрасың. Не істедің? Мен жаспын. Мен не істедім? Менің жұмысым қорықпаңыз енді. Алпыс баяға. Жұлдыз. Көршілерім. Мен сендердің бәрін жақсы көремін. Мен кеттім. Кім ол? Серік! Жаным! Жоқ! Серік! Айсәуле! Айсәуле! Әйтеуір ауырмағандарыңыз дұрыс болған. Жарай, жақсы, мен кеттім. Сау болыңыздар. Гүлә тәте, ауырмаңыз енді. Рахмет. Жақсы. Рахмет. Сау болыңыз. Ай, бірақ бүгін біздің Серік өзін жақсы жағынан көрсетті деп ойлаймын. Әрине, әрине. Рахмет, жаным. Әй, бала! Жарайсың. Бәленің бәрін білдіріп жүрген сен екенсің ғой? Гүлә тәте, сіздің денсаулығыңызды ойлап, жедел жәрдем шақырдым ғой енді. Ал саған сенім жоқ.